Тұрсын дедім дағы, басын көрейін енді, қабылдай ма, қабылдамай ма. Шын мәнінде жас қой, может, қабылдамас, бағымды сынап көрейін, үйде де ұзақ отырып қалдым ғой деп ше, әлі отырып келе жатырмын, құрсын, отыра бергенше барып қайтайын деп. Неге сонда именно жас балаға келдіңіз деймін да? Өзіңізбен де құрдас жігіттер отырды ғой негізі ол бағдарламада. Өзіммен де құрдас жігіттер болды, бірақ өзіммен де құрдас жігіттерге сезім оянбай, өзімнен кішкентай жігітке сезім оянған, ол қателік деп ойламаймын. Қателік емес деп мен де ойлаймын. Адам өзінің жүрегі таңдайды. Ал мына жерде Әсенат, сіз де өте ішкі даусыңыз жақсы жұмыс істейтін адамсыз. Қазбек, сіздің де ішкі даусыңыз жақсы жұмыс істейді. Бір біріңізді айтпай тауып, айтпай түсініп тұрсыздар. Жүрек қалап тұр бұл жерде. Заңды некеге, құдай қаласа, ертеңгі осы алдымыздағы қыркүйек айында үлкен той келе жатыр. Сол үлкен тойдан кейін, сол тойда барлығы істелетін болады. Че там, құрбым Асинат, наконец-то тидің ба байға? Алды, алды, тиген жоқпын, алды, өзі алды қой, мақұл деді. Не істедің, добиваться еттің ба? Добился своего, добился.